Халықаралық стандарт Эндпурс агенттігі еліміздегі биылғы инфляция деңгейі 6% болады деп болжанып отыр. Рейтинг атқарушы ұйым жылдан жылға Қазақстандағы инфляция төмендеп 2021 жылы 5,3%, 2022 және 23 жылдары 5,1% ғадейін түсетін хабарлаған. S&P агенттігінің сарапшылары биылғы жылдың соңына дейін доллар курсы 440 теңгеге дейін көтерілет деп жағымсыз болжам жасап отыр. Ал алдағы 3 жылда шетел валютасы 447 теңгеге дейін жететін көрінет. Тәуелсіз рейтингтер бөлімінің директоры Карен Вартапетов мұнай бағасы келесі жылы барреліне 30 доллардан 50 долларға дейін өсуі мүмкін екен хабарлаған. Ал қаралтын құны өссе, төлем балансына, айырбас бағасы мен жылдық инфляция деңгейіне салмақ азаят дейді ол. Ал ұлттық банк биылғы жылы инфляция 8-8,5% межесінде сақталады деп отыр. Былтыр бұл көрсеткіш 5,4% болған.